14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Жолын білсең, барлығыз байлыққа бастайды. Бұл кәсіптің де тарихы тым тереңде жатыр. Ол қытайлар ойлап тауып, арабтар Еуропаға алып барып, еуропалықтар табыс көзін айналдырған баспахана кәсібі. Қазіргі заманды баспаханасыз елестете алмайсыз. Адамзат баласының ақылы, ойы, білімі дер кезінде қағаз бетіне түспесе, бәлкім өмір бұндай болмас па еді. Қысқасы, қиындығы мен қызығы қатар жүретін сала бұл. Ассаламу алейкум, көрермен, бұл қазаққа керек жүз кәсіп, мен Қанат Рамазан. Біз бүгін баспахананы қалай бизнеске айналдыруға болатыны туралы білетін боламыз. Бұл жігіттің есімі Нұрбол. Сәулетші мамандығына 6 жыл оқыған. Сырттай оқып жүріп, әр жұмыстың басын қайырып көрген. Соңында қаладағы ірі баспаханалардың бірінде қызметке тұрады. Осы уақыттарда оның баспа ісіне деген қызығушылығы арта түседі. Ал жалақының аздығы оның жеке кәсіпке деген ынтасын оята бастайды. Сол жерге дизайнер болып жұмысқа кірдім. Ең бастапқы менің зарплатам 9000 теңге ме болған сондай. 2007 жылы. Бұл кәсіпкер деген сөзді қазақ жастарының енді бойына сіңіре бастаған кезі болса керек. Алматы үлкен өзгерістерді бастан кешіп жатқан ауыспалы уақытта Нұрбол да қысқарту деген ұғымның қиындығын көреді. 2011 жылы сол газетте жұмыс істеп жүрген кезде кішкене кризис болды. Сөйтіп жұмыстан шығып қалдым. Бір 5 айдай жұмысшы жүрдім. Содан кейін өзімдесінде ой келді, неге өзімді ақырында бастамасқа. Содан кейін жанымда жүрген достарыма, бауырларыма айтып, егер шақыру билет шығататын болсаңыздар, келіңіздер, мен шығарам, сөйтіп айтып жүрдім. Сонымен ең бірінші баспахананы қалай құруға болады және оған қанша қаржы кететінін айтайық. Бұл кәсіпті игерудің ең басты қағидаты мынау. Сіз міндетті түрде бұл салада қызмет еткен болуыңыз керек, яғни тәжірибеңіз болу керек. Ештеңе білмей бастасаңыз, еңбегіңіз де еш болады. Есімде әлі күнге дейін ештеңем жоқ, ешқандай жаңағы нем жоқ, оборудование ештеңе жоқ. Шақыру билет алдым, заказ 20000 теңге. Сол сөйтіп, как раз барахолкеге барған, барахолкеге барсам, бір принтер жасап жүрген жаңағы балалар болатын. Солардан бұға принтер сатып алдым 15000 теңгеге. 5000 теңгеге материалын алып, жаңағы сол ақшаның өзіне шақыру билетін басып берген есімде. Сол принтерді кейін тағы принтер алдық, алған-қалаумен сөйтіп, кейіннен бір үлкен заказ алдым. Меломен тобының дискісін жасайтын болып. Сол кезде мен біраз жаңағы дубликатор сатып алдым, принтерлер сатып алдым, біраз нәрселер сатып алдым. Одан кейін үлкен жаңа атри принтер сатып алдым. Сол алған қалаумен сөйтіп, ақын-ақын сол өзіне түскен ақшаны өзіне салып істей бердік алған қалаумен. Уақыт өткен сайын елдерде хабарласып, жаңа клиенттер оларды көбейе бастады дегендей. Офисті, яғни кеңсеңізді халыққа көрінетін жерден таңдау керек. Бұл өте пайдалы. Көрнекті жер тапсырыс шақырады дейді бұл саладағылар. Сосын қазір Қазақстандағы баспаханалардың көбі басып шығару құрылғыларын жалға алып жұмыс істейді. Себебі типография құрылғылары арзан емес. Ол аппараттар өте қымбат тұрады. Мысалы алатын болсақ, ол жерде бір ғана аппарат емес, оны басатын аппарат бар, оны кесетін аппарат бар, оны тігетін аппарат бар, оны жинейтін аппарат бар. Бір нәрсенің өнімінің шығуы үшін бірнеше аппараттың көмегі керек болды. Әрқайсының өзі примерно 20-30 мың доллар тұрады. Және олардың өзі 90 жылғы станоктар, ескі станоктар. Егер ақшасы бар адам ашамын десе, 20 миллионның көлемінде кішігірім өз-өзін алып кететін бір баспахананың ашуына болады. Нұрбол айтып тұрған соманы кәсібін енді бастаған жандардың бірден таба қоймайтыны түсінікті. Сондықтан сізде құрылғыны жалғалып жұмыс істесеңіз болады. Жалда уақысы сіздің берген тапсырысыңызға тікелей байланысты болмақ. Нұрбол да табанды еңбектің арқасында тапсырыс қабылдап, Алматы, Шымкент, Атырау,
Ақтау сияқты ірі қалалардың тапсырысын дер кезінде орындап беріп отыр. Сосын көпшілікті мына сауал қызықтырады. Баспахана ашу пайдалы ма? Дәріханаға кірсеңіз, мыңдаған дәрі бар. Олардың бәрін коробкасы типографиядан шығады. Оның мысалы, не нәрсе шығады десең, типографиядан сол. Сосын кез келген көшедегі жаңағы таралып жатқан жалпы қағаздан істелінетін нәрсе, не нәрсе істелінеді, ол тамақтың сыртындағы сыртыма, ол дәрінің сыртыма жаңағыдай, немесе бір заттың, белгілі бір заттың сыртындағы коробкасына, оның бәрі баспадан шығады. Бүкіл баспа үйінен шығады. Содан кейін баспахана негізі әлемде өте үлкен бизнестердің бірі, ешқашан өлмейтін бизнестің бірі. Главный бұл жерде ең басты нәрсе дұрыс заказды табу и сол нәрсені істеу. Бірден байытып тастайтын кәсіп болмайды. Ал баспа ісінен пайда табу біраз жылдармен үлкен төзімді талап етеді. Сосын сауданың тілімен айтқанда пайданы бірге бір көретін кәсіп емес бұл. Қалтаға түсетін тиыныңды тек тапсырыстың көлемімен өлшейсің. Типография, жалпы типография саласында жаңағы үстіне пайда дейді, пайданы көп қоса алмайсың. Өйткені, мысал ретінде алатын болсақ, 100 мың теңгені заказ келетін болса, оның 70 мың, 60 мың теңгесі расход болады. Ол материалный расход, таза. Одан бөлек үстіне қалатыны, мысалы 30-40 мың теңге үстіне қалады. Баспахана ашу үшін алғашқы капитал мен көрнекті орын туралы құрылғыларды қалай жалға алуға болатынын айттық. Енді бұл кәсіпте пайда табудың ең негізгі амалдарына тоқталайық. Бірінші ол сапа. Сапа клиент шақырады дейді мұндағылар. Егер тапсырысты барынша адал, сапалы қылып істесең, тұтынушы келесі жолы сені өзі іздеп келеді дейді Нұрбол. Бір жақсы жері Алматыда негізі тек қана баспа ғана емес, кез келген кәсіпті ашуға өте ыңғайлы. Неге десеңіз, мысалы бізде Астанада баспалар бар, Шымкентте бар, батыста бар, өйткені Алматыда шикізат көп. Кез келген кәсіпті ашам десеңіз, алатын шикізатың толып тұр. Ал келесің, жасайсың, бересің. Бұл кәсіпте шығын мен кірісті тура есептей алмайсың. Себебі барлығы тапсырысқа байланысты, ал тапсырыстың көбеюі сапаға байланысты. Сапалы жұмыс жасау үшін сенің мықты дизайнерің, мықты қағаз кесушің, мықты баспашың керек. Білікті дизайнер табу қиын екен, себебі дизайн бұл кәсіптің іргетасы. Сосын әрине жарнамасы жақсы болу керек. Әлеуметтік желілерде мен өзім жарнамалай бердім, содан кейін өзімнің өнімдеріме мен өзімнің жарнамамды жазып отырдым. Мысалы, кез келген шақыру билет жазсам, шақыру билетке телефон нөмірімді жазамын. Жаңа осындай деп студияның логотипін бәрін қойып отырдым. Сол арқылы көрме келе жатты. Көреді бәрі, қызығады, әдемі дүние, жақсы дүние келеді. Бір жағынан жаңа бағасы арзан, жылдам, сапалы дегендей, содан кейін келіп жатты дегендердің бәрі өздеріне. Сау. Тағы бір ескеретін жайт. Баспахананы кішкентай аудандардан, халқы аз жерлерден ашу өте тиімсіз. Ондай жерде сіз көп тапсырысқа ие бола алмайсыз. Сосын қазіргі таңда құрылғылары бар, бірақ тапсырыстары жоқ баспа иелері бар. Егер сіздің ұйымдастыру қабілетіңіз жақсы болып, сондай жандарды іздеп тапсаңыз кәсібіңіз дөңгелей түседі. Қазақта бір әдемі сөз бар, біреудің малын біреу өлең айтып жүріп қарайды дейді. Яғни, арендаға алғаннан кейін оған жаны ашымайды, жумайды, уақытында тазалығына қарамайды, содан кейін ол валиктердің бәрі қатып қалады да, краскілер. Содан кейін ол әр валиктің өзі қанша мың ақша тұрады. Орта есеппен сіздің бір айлық шығыныңызды шотқа салып көрейік. Кесуші, басып шығарушы және дизайнерге 100 мың теңгеден төмен төлемейсіз. Коммуналдық төлемдермен кеңсеңіздің жалдау ақысы 100 мың теңгеден асып түседі. Цехтің арендасы тапсырысқа байланысты құбылады. Қысқасы, тапсырысыңыз орташа кәсіпкер болсаңыз, айлық шығыныңыз 600-700 мың теңге болады. Біздің типографияның ең басты нәрсесі уақыты. Бүгін заказ беріп, бізде бүгін алып кететін кісілер бар. Басқа типографияларда 10 күн жасайтын нәрсені біз 2-3 күнде жасап береміз. Сол нәрсе өте маңызды. Бізде 24 сағат істей береміз. Күн демейміз, түн демейміз. Сол үшін көбісі бізге заказ беруге тырысады. Мысалы, көбіне басқа типографиялардан келіп жатады. Ол жерге бардым, олар 5 күн деп айтты. Сіздер қанша күнде жасап бере аласыздар? Уақыт. Уақыт өте маңызды нәрсе.
біз айтамыз, біз бір-ақ күнде жасап береміз, екі күнде жасап береміз деп қуанып кетеді. Маркетинг деген термин бар. Өнім ойлап табылғаннан бастап, тұтынушының қолына жеткенге дейін зерттейтін ғылым. Және баспа ісінен пайда табу үшін маркетинг сіздің жан жолдасыңыз болу керек. Егер бізге заказ беретін болса, бізде сол өнімді салып жіберу тегін. Яғни сол вокзалға болсын, аэропортқа болсын, немесе жаңағы автовокзалдарға болсын жеткізіп беру бізде тегін қызмет. Бізге тапсырыс береді. Интернет, мен мысалы сондай клиенттерім бар, даже түрін көрмеген оқсылайды. Әлімге дейін мен түрін көрмеген, телефонмен ғана сөйлесем. Қысқасы, бұл кәсіптің ауқымы жаз кезінде азаяды, қыста қызған жұмыс басталады. Ең бастысы тоқтамайды, сондықтан баспахана ісінде тұрақты кәсіптердің қатарына қоюға болатынын түсінген шығарсыз. Типография сөзі гректің басып шығарамын деген сөзімен мағыналас. Қазақстанда қазір бұл сала өте қарқынды дамып келе жатыр. Мысалы, бір ғана Алматының өзінде 600-ден астам баспахана бар екен. Қысқасы, Қазақстандағы адамдардың саны өсіп, тұтынушылардың саны өсіп, шағын және орта бизнес дамыған сайын, бұл салада табысты кәсіп болып қала бермек. Бұл аптаға айтарымыз осы болатын. Келесі кездескенше аман, сау болыңыздар.